Армысыздар, құрметті көрермен, бұл руханият бағдарламасы эфирде мен Роман Бұрқаш. Бүгінгі біздің тақырыбымыз лудомания қоғам дерті деп аталады. Лудомания мәселесін психологиялық тұрғыдан, психологиялық қырын ашатын боламыз. Олай болса, студиямызға келген қонақтарымызбен таныстырып өтейін. Айша Оспанова ханым, психолог, практик, гештальт терапевт, және Зеба Атанова ханым, мектеп психологы, Талғат Бегелдинов атындағы 16-шы орта мектептің психолог маманы. Студиямызға қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз лудомания деп аталады. Жалпы құмар ойын. Адам неге бұндай ойынға құмар болады? Әрине, ойын ойнау адам табиғатында бар. Бәріміз ойын ойнаймыз. Бәріміз кішкентай баладан үлкенімізге дейін белгілі бір өмірімізде бір ойынның түрлері болады. Спорттық болсын, интеллектуалдық болсын дегендей, бірақ мына құмар ойын деген мәселесі елімізде қатты белең алған, тіпті неше түрлі статистикалар бар. Соңғы статистикаларда мысалға 350 мың адам ресми осында құмар ойындарға тіркелген және жүйелі ойнап тұрады дейді. Бұл бұдан да көп болуы мүмкін статистика. Енді соңғы жылдары, соңғы кездері елімізде бәлкім әрбір отбасына қатысты болып біткен мәселе осындай. Үй өзіміздің отбасымызда болмаса да туысымыздан біреу болады, достарымыздан осындай мәселелер шығады. Әрине, бұл қоғам дерті, жекелеген бір адамдардың кінәсі деп олай айтпаймыз ба? Қоғамға жайылған бір пандемия сияқты бір індет. Әрине, бұның әлеуметтікте себептері болады. Адам мысалға материалдық таршылықтарға, қиындықтарға тап болған кезде сондай бір жеңіл ақшаның жолын іздеуі мүмкін. Немесе жаңағы еліміздегі жаппай жұмыссыздық, мына нит жастар дейді ғой, жұмыссыз жастардың көбеюі болуы мүмкін, неше түрлі социологиялық тұрғыдан проблемалары болуы мүмкін, бірақ біз бүгін көбінесе бұның психологиялық қырын ашқымыз келеді сіздермен бірге. Мысалға, неге адам құмар ойынға, неге құмар болады, адамның ішінде бұндай ойынға салынып кету деген сөз бар ғой біздің қазақта, салынып кету. Әрине, бір екі рет ойнағанда тұрған ештеңе жоқ шығар, бірақ салынып кету ғой біздің мәселеміз болып тұрғаны. Қоғамға проблема тудырып тұрған адамның сондай нәрселерге басымен кіріп жаңағыдай салынып кету. Енді былай кезек-кезек жауап берсеңіздер болады. Адам неге бұндай ойындарға құмар болады, бұндайға салынып кетуде бір психологиялық қандай да бір себептер бар ма бұның? Психологиялық себептерден де зерттеулер, мамандардың зерттеуі бойынша тәуелділік. Тәуелділік дерті бұл денедегі қысымнан пайда болады. Адамның өмірінде қандай да бір қажеттіліктер бар ғой. Сол қажеттіліктер уақытында қанағаттандырылмағандықтан бала кезден бастап түрлі сезімдер, табиғи қалаулары, түрлі сезімдермен жолығып, сол сезімдер белгілі ағзада қалып қойғандықтан аяқталмай, айтылмай. Сондықтан сол өсе келе белгілі қысымға пайда әпкеледі да, сол қысым осындай лудомания болсын, кез келген тәуелділікке алып кеп соқтырады. Бірақ оны басында адам саналы тұрғыда білмейді, міндетті түрде бейсаналы тұрғыда оған басын барып қайтадан соға береді, соға береді, соға береді. Оны бірақ өзі білмейді, мен осыдан соғып жатырмын ғой деген. Өйткені мида қысымнан мына бұлшықеттер қатып қалады. Оны жібіту өте қиын. Оған тек психиатр, психолог, екеуінің психотерапевттің көмегімен бірге қатар жүру арқылы шешілетін мәселе. Бірақ бір жыл, екі жыл деп айта алмаймын, бұл ұзақ уақыт шешіледі, ұзақ уақыт емделеді. Ойынға салынып кету, былайша айтқанда ол да бір тәуелділік деп дұрыс айттыңыз, тәуелділік. Кез келген нәрсеге адам жаңағы ішімдікке тәуелді болуы мүмкін, ол да бір тәуелділіктің түрі. Құмар ойында сондай тәуелділіктің бір түрі. Таңдау. Оның таңдауы сол ойын арқылы өзін қандай да бір кезінде қанағаттандырылмаған қажеттілікті қанағаттандырады да, бірақ оны түсінбейді. Не екенін? Не екенін? Қандай себептер? Түсінбейді, жоқ. Психотерапевттер, психоаналитиктер арқылы оның себептерін анықтап, себептерін анықтайды. Ұзақ бойы емделеді. Сіздің алып қосарыңыз бар? Иә, жақсы. Бүгінгі тақырып өте ауқымды, өте өзекті тақырыптардың бірі. Неге? Себебі қазіргі таңда лудомания өте қауіпті ойындардың, ойын құмарлық деп айтамыз ғой жалпы, өте қауіпті. Және де жалпы статистикаға келетін болсақ,
350 мыңнан астам адам деп айтады. Дегенмен бұл статистика күнделікті өсіп жатқан статистика. Және де бұл жерде лудоманияға қауіпі жалпы өзіне сенімсіздік, яғни өзіне өзі сенімсіздік байқалған кезде жалпы осындай ойынға құмартып кетіп жатады. Не болмаса, біз айтамыз ғой, жалпы ата-ана ретінде балаларымыз, кішкентай балаларымыз 3 жастан бастап деп алайықшы, 3 жастан бастап бала жылаған кезде біз бірден қолына телефон беріп жатамыз. Неге? Себебі оны тыныштандыру мақсатында оның қолына салуға сурет, не болмаса оқуға қызығушылығын көтеру мақсатында кітап емес, біз телефон беріп жатамыз да, оның сол жастан бастап ол ойынға құмартып жатады, және де ол өсе келе сол ішіндегі сезімін, яғни жаңа қанағаттанбаушылық шығарып жатады, иә, шынында. Балаларды барынша отбасында жалпы ата-ананың қадағалауы міндетті түрде болу керек. Қазіргі таңда өзіңізге белгілі, барлығының қолында iPhone телефон, иә, және де телефон алған кезде бала мен ата-ананың телефонына міндетті түрде аккаунттарды байланыстыру керек. Неге? Себебі ата-ана күнделікті баласы не істеп жатқанын, қайда болып жатқанын, және де қандай ойындармен ойнап жатқанын міндетті түрде ата-ана біліп отыру керек, және де бұның бірден бір алдын алу осы ата-ананың бақылауы деп білемін мен жалпы. Я сіз енді мектепте не болғаннан кейін, психолог болғаннан кейін үнемі балалармен жұмыс істегендіктен, бұл да сіздің алдыңызда енді құмар ойын және балалар деген тақырыппен шығып отырады ғой. Иә, балалар несі. А қалай ойлайсыз, мысалға балалар, мысалға біз әрбір ата-ана өзінің баласын бұндай жолға түсіп кетпегенін қалайды. Сол емес па? Міндетті түрде. Сондықтан бір баласын бұндай жолдан алдын алу, қорғау мақсатында ата-аналар не істеу керек? Жаңағы өзіңіз айтпақшы, телефонға қатты әуес қыла бермеу керек. Иә, әрине, бұл жолда қазіргі таңда Каспи деген бар, иә, Каспи бағдарламасы. Яғни ол жерде бала ата-анадан ақша сұраған кезде, ол ақшаны не үшін жаратып жатқанын, және де жиі сұрап жатқан кезде не үшін оған керектігін анықтап, ата-ана міндетті түрде қызығушылығын байқатып отыру керек. Және де осы жерде мен айтқым келетіні, қазіргі таңда осы телефон тәуелділігі деп айтамыз ғой, телефоннан да баланың өміріне қауіп төндіріп тұрған дүние бар. Ол рухани тәрбиенің жоқтығы. Қуыс кеуде, бос кеуде деп айтамыз, иә. Күнделікті ата-ана жұмыстан келгеннен кейін, яғни бала сабақтан келгеннен кейін, күнделікті кешкісін бір мезгіл баламен тамақтану барысында баланың жүрегіне рухани тәрбие беріп, үнем асықтандырып отыру керек. Баланың өміріне қызығушылығын байқату керек жалпы ата-ана. Бізде бұрын мынандай бір стереотип болатын. Құмар ойын деген бұл үлкен бір казиноларда ойналатын нәрсе. Оған үнемі бай адамдар ойнайды деген секілді, бірақ қазір құмар ойын деген нәрсе бұл әрқайсының телефонына кіріп кетті ғой былайынша. Тиыннан басталды. Иә, ондай ойын ойнау үшін де қатты қаражаттың да қатты қомақты бір қаражат керек емес. Адам майдалап болсын, сондай нәрсеге құмартады, кіреді деген секілді. Және біз құмар ойын деген кезде бұрын жаңа стереотип бойынша үлкен кісілер немесе орта жастағы бір кісілер ойнайтын секілді болып көрінетін, және ер адамдар ойнайтын болып көрінетін. Ал қазір мәселе қараватырмыз, оқушы балалардың да арасында кездесуі мүмкін, әйел кісілердің арасында да кездесуі мүмкін, жастардың арасында тіпті кездесуі мүмкін деген секілді. Мысалы, Зиба ханым, сіз айтыңызшы, мектепте қандай да бір осында құмар ойынға әуес болып, кейін ата-ана болып, оны одан тыйған бір ситуациялар болды ма, оқиғалар? Yeah, өзімнің енді практикамда осындай жағдай болды. Қазіргі таңда балалар статистикаға сүйенер болсақ, 13 жастан бастап 35 жас аралығы деп айтамыз, иә. Яғни бұл жаста ғана емес, кез келген уақытта ол тәуелді болуы мүмкін. Яғни отбасылық ситуациялар болады, иә, түсінбеушілік, өзін сенімсіз санау, яғни өз-өзіне сенімсіздік, сол кездерде міндетті түрде бұл ойынға құмарту жоғары деңгейде көтеріліп кету әбден қауіпі бар. Және де мектепте өзімде осындай бір практикамда болған жайтты айтып берейін. Маған сынып жетекшілеріне сұраныс береді. Ата-анасынан сұраныс түскен, тағы да ата-ана келуге бізде уақыт жоқ қой, негізі ата-ана келмейді. Көп жағдайда біз осы біздің
артта қалып бара жатқан бір дүниелеріміздің бірі осы да ата-ана баланың өміріне қызығушылығын мұғаліммен бірігіп кесенді соны мен сұранысты сынып жетекші емес ата-ана берсе деп өтінетін едім. Неге? Себебі ата-ана келіп барынша мен ата-анамен де сөйлесу арқылы баланы диагностика жасаймын ғой жалпы балаға. Сол кезде анықтау бізге оңайырақ, иә. Сол кезде сынып жетекші сұраныс берді және де балада ойынға құмарту өте жоғары деңгейде. Кешкісін бала ойын ойнайды, ол бірақ ойын ойнайды, кешкісін айтып отқан ойыныңыз кәдімгі бірдеңе тігіп тігіп емес, тек ойынға тәуелді қатты. Енді бұл да лудоманияның алдына алу керек қой. Бұл да ертең лудоман болмауына кім кепіл береді, иә? Кепілдік береді. Сол себепті баламен мен жалпы комитетке алып кірдім. Баламен жұмыс жасау барысында ол жерде баламен ең алдымен біз сұхбат құрамыз, иә, кеңес береміз, сөйлесеміз, анықтаймыз, диагностика жасаймыз. Сол кездерде бала отбасымен бірге тамақтанбайды, отбасымен бірге кешкі ас ішпейді, иә, және де ата-ананың бұған мүлдем уақыты жоқ. Сол кезде енді өзіңіз қараңызшы, бала не істеу керек? Балаға ешнәрсе қызық емес. Балаға уақыт бөлетін ата-ана жоқ, отбасы жоқ. Бала өзін жалғыз сезінеді, содан бірден ол ең жақсы шешім, ең оңай шешімі бұл телефон арқылы, иә, өзін өзі алдау. Шынында бұған ешкім кепілдік бере алмайды. Өзін өзі алдайды, кешіріңіз сөзіңізді бөлдім. Өзін өзі алдайды және бала бұндай ойындар арқылы өзін өзі марапаттайды. Өйткені ойынның табиғатында бір жүлде ұту бар, этаптан этапқа өту бар. Иә, сондай бір оның бәрі адамға бір эмоционалды түрде қуаныш сыйлайды, бір рахат сезімін береді. Жеңімпаз болып жатыр деген секілді. Сондықтан ата-анадан немесе айналадағы отбасы мүшелерінен алмаған бір мойындауды, марапатты ол бала жаңағы телефон арқылы қанағаттандырып жатады. Бұндай жағдайда мысалы ата-ана байқайды ғой баласының сондай бір ойын. Ойын ойнағанның бәрі лудоман екен емес негізі. Е, соны айтқым келіп отыр. Өйткені бәрімізде де ойын, және балаларда ойын. Ойын ойнаудың өзі лудоманикке жатпайды ол. Лудоманик деп негізі өзіне қауіп төніп тұрғанын көріп тұр. Өзінің өміріне қауіп төндіріп тұр, барынан айырылды, сыпырылды, ештеңе қалған жоқ. Соның өзінде қарыз сұрап, қарыздан қарызға бату. Бұл өзіне айқын көрінісі. Өзіне зәбір келтіру, өзіне зиян келтіру, бірақ өзіне зиян келтіре отыра, бейсаналығы тұрғыда, бей жайды сезе тұра қанағаттандырудың үстіне қанағаттандыру. Өзіне зиянды жасай берген үстіне жасай беру. Мынандай ғой, мысалға теңіздің суы дейді, бұл ащы шөлді қандырмайды, тұзды болады ғой. Біздің шөлімізді қандыратын бұл тұнық су, кәдімгі тұщы су. Бірақ екеуін де түріне қарасаңыз су секілді. Бірақ адам шөлдеген кезде жаңағы лудоман жағдайын түсіндіргім келіп тұр да, бұл шөлімді қандырады деп өзін өзі алдап теңіздің ащы суын іше берген. Өйткені ішкен сайын ол тұзды су болғандықтан тағы да таңдайды, кептіреді, тағы да су ішкіңіз келіп тұратын. Бұл жерде тек қана өзіне ғана зиян келтірмейді ғой, иә. Бұл жерде отбасына зиян келтіруі мүмкін, ата-анасына зиян келтіруі мүмкін, достарына зиян келтіруі мүмкін. Бұл жер неге? Себебі ол бір рет ойын ойнағаннан кейін ол жерде мен ұтыламын деп ойнамайды, иә, лудоманда жалпы. Бір рет ұтады және де ол тағы да ойнау барысында мен ұтамын деп ойлайды, дегенмен ол ұтылып қалар жатқанын сезіне алмайды, иә. Ол уже лудоман деп айтамыз былай айтқанда. Иә, өзіне зиян келтіру арқылы айналасына да қосымша зиян келтіру. Айналасын сүйрейді ғой міндетті түрде, ол өзінің ортасы болады, ол ортасын сүйрейді. Ата-анасы зейнеткер, яғни одан ақша сұрайды, не болмаса қазіргі таңда енді былай 100%-мен статистика алатын болсақ 40% ажырасу осы ойын құмарлық, яғни лудомандардан ажырасу себептері бірден бір себеп осы екен да. Себебі міндетті түрде ол ақшаға қарызға батқаннан кейін міндетті ол нашақорлыққа бейім болып кету мүмкін, не болмаса ішімдікке әуес болып кету мүмкін. Сосын отбасына зорлық зомбылықтың бірден белгісі шығады. Баяғы бір тәуелділігі әйтеуір басқа бір жерден шығады дейсіз ғой. Мысалы ойынды қойғанмен адам басқа бір нәрсеге тәуелді болып кету мүмкін. Енді оның ар жағында өз өзін жоғалту, өзін өзі тастап жіберу, бір мәселе басқа бір мәселені шығарып былай қуалай береді ғой. Енді Айша ханым айтыңызшы, мысалға мынандай бір нәрсе бар, және жаңа айттыңыз ғой, барлық ойын ойнайтын бала бұл лудоман болмауы мүмкін деп. Әрине біз балаларымызбен ойын ойнаймыз, балалардың өзінің де ойнайтын ойындары болады, тіпті ересек біздің де телефондарымызда ойындар болуы мүмкін, жаңағы ермек ретінде.
Мынандай нәрсе болу мүмкін бе? Сіз енді гештальт терапевтсіз ғой. Мынандай нәрсе, мысалы, кейбір атақты тұлғалардың өмірін оқыған кезде, үлкейген кезде ойыншықтармен ойнағанды жақсы көріп кетті деген сияқты. Мысалы, Эйнштейнді айтады, бір белгілі бір ойыншықтары бар екен дейді, кішкентай баланың ойыншықтары. Соны алып қатты ойнайтын деп. Кейбір мамандар айтып жатады. Есейгенде. Иә, кішкентай кезінде ондай ойындарға тоймай қалған бала есейген кезде соған құмартып тұрады. Бұл қаншалықты рас әңгіме? Мысалға, бізде кейде бейсаналы түрде баламызға мына ойыншық ұнайды-ау деп апарып береміз, бірақ артынша өзіміз ойнап кетеміз онымен. Мысалға, балама осы ойыншық ұнайды шығар деп апарамыз, ал бейсаналы түрде ол негізі өзіңе ұнап тұр. Өзің кішкентайыңда қолың жетпеген ойыншық балаңа таңып тұрсын, балаң оны бір-екі рет ойнап тастады, артынша өзің ойнап кетесің деген сияқты нәрсе. Бұл бола ма? Мысалға, кішкентай кезінде біз айтып жатырмыз ғой, жаңа баламыз әрине телефон бақылауымыз керек, не көріп жатқанын, қандай ойын ойнап жатқанын бақылауымыз керек. Бірақ оның бәрінен тыйып тастай берсек, ол тыйған нәрсеміз кейін басқа жерден басқа бір травма болып шықпай ма мысалға? Міндетті түрде шығады. Мысалға, мен жеке өзім өмірімде айта салайын, балам 7 жасында шашымды бояйым деді, ер бала. Боятпайын десек, бұл ішінде бір жабылмаған бір гештальт секілді болып қалып кететін секілді. Боятсаңыз, айналада тағы бір ер баланың шашын бояу деген тағы бізде ондай қалыптаспаған нәрсе болғасын, тағы ыңғай секілді. Дегенде осындай бір қиындықтың, енді қиын шешім қабылдаудың арасын. Бірақ біз соған қарамастан бояттық, неттік. Бірақ кейіннен бұл шаш бояу деген тақырыпқа мүлдем ашылмады. Бұл шынымен гештальт болып қалып кетеді ме адам? Қалып кетеді міндетті түрде. Қандай да бір ата-ана тыйым салған кезде, біздер бірден тыйым саламыз ғой. Тыйымды бірақ не үшін салып жатқанын түсіндіру өту керек. Айтпаймыз, талқыламаймыз. Талқылану керек. Ал оны сіз түсіндірмей, бірден тыйым салғаннан кейін, мына бүтін алманы жұтқан сезіммен бірдей. Ол қалып кетеді. Оған түсініксіз неге тыйым салған ата-анан. Ол түсіндірсе ата-ана, немен кездесетінін артынан. Түсіндірсе, оған ол келіссе, қабылдаса. И то сіздің түсіндіргеніңізді оның баланың қабылдауға да, қабылдамауға да қақысы бар. Және де ол қабылдамай тұрса, егер не себепті қабылдамай тұрғанын талқылау. Қай жерінде оған кедергі келтіріп тұрғанын талқылау. Сөйлесу. Көп сөйлесу арқылы бала өзі қазіргі таңда балдардың өте керемет маған балалар ұнайды, бәрі ойын айтылады еркін. Қазіргі балдардың бір біз сияқты емес. Ашуын, эмоциясын бәрін шығарады. Бізге шығартуға мүмкіндік бермеген, өйткені біз үшін ол өте түрпі дей бір үлкен дүние, бір кішкентай сөзінің өзіне басқаша көзбен қарайтын тұғын. Көз деген кетеді ата-анамыздың мысалға да. Ұят сезім. Оны айналада біреу естіп тұрса, вообще үлкен ұят. Анау бәленшенің қызы мамасына өстіп айтыпты деген мүлдем ұят. А мен қазір қыздарым, өзім кішкентай қызым, нағыз гештальтистің қызы деп айтам, өзі алтыда, неше түрлі сөздерді айтады да маған. Бірақ мен оны дұрыс бағытын беріп отырам. Сол арқылы ол өзі түсінеді. Түсінуге мүмкіндік беру ғой балаға. Айтып отқан сөзін дұрыс емес екенін өзіне түсінуге мүмкіндік беру. А біз өзімізге мүмкіндік бермей, біз өзіміздікін тігіп алаймыз. Жаңағы бақылау, айту, ақыл деп жатырмыз ғой. Вот именно лудоманияның белгілерін байқаған кезде ата-ана қай орта жаста болсын, айналасы болсын, мына киноларда түсіріліп жатыр, күйеуі жаңағы ортасына салып, ана бір белгілі әйелді оған ақыл айтып, мамасына айтып, мынаған айтыншы деген сияқты, ешкім көмектеспейді орада. Сіздің ақылыңыз оған керек емес. Өйткені оның иығында өзінің басы тұр, ол басының ішінде өзінің миы бар. Ол адамның өзінің таңдауы бар. Салып кеткен адам жайлы айтып отырсың. Себебі оған белгілі адамдардың қою арқылы, үйретуі арқылы ол тойған уже. Оның кесесі толған. Сіздің ақылыңыз, иә, оған керек емес. Ал мысалға отбасы мүшелері ретінде, немесе туыстары, достары ретінде біз не істей аламыз мысалға? Сіз тек маманның көмегіне ғана жүгіне аласыз. Байқайсыз, сіз бір рет айтасыз, ақылыңыз, ол мүлдем ақыл айтпау деген сөз емес. Мен байқап жүрмін, сенімен не болып жүр? Айта аласың ба? Бөлісе аласың ба? Мен сені көріп жүрмін қиналғаныңды. Сен үшін менің жүрегім ауырып тұр. Мен саған қалай көмектесе аламын? Сөздерді де таңдап сөйлеген бұл жерде. Міндетті түрде. Осы жерде мен саған қалай көмегім тиеді? Сұрау керек. Егер де ол адам шын мәнінде көмек керек болатын болса, мен де осындай қиналып жүрмін, не істерімді білмеймін, бірақ осыны жасай беремін деген бірінші сигнал.
Өзі сүйдеп айтса. Иә, ол бірінші сигнал. Не істеймін мен, білмеймін. Неге жасап жүргенімді өзім де түсінбеймін. Десе, уже маманның көмегіне жүгіну керек. Ол кезде айту керек, менде осындай жақсы керемет маман бар, баруға бара аласың ба? Мен саған табуға көмектесейін. Болды. Одан артық керек емес. Сен оны ойнама, сен бүйтіп кетесің, сен ойын ойнама, сен жаман болып кетесің. Керек емес сіздің ондай сөздеріңіз. Оның итак жаны ауырып тұр, сіз одан самайын жанын ауыртасыз. Жараның үстіне жара салып, тырнап, ол сізді өмірі көрсе кемейді. Көп адамдар ерекскен үстіне ерексе түседі. Сіз ерекстіріп жатырсыз оны. Адамдардың тағы да бір ерекшелігі, олар өздері көп жағдайды айтпайды екен да. Біз жалпы мысалы ауырсақ, біз медицинаға жүгінеміз, бұл жерде олар айтпайды. Дегенмен жаңағы айтып өткендей, міндетті түрде ол өзінің ойын құмар екенін, одаман екенін ең алдымен мойындау керек екен. Сол кезде ғана көмек бере алады екенбіз. Және де бұл жерде психолог мамандар, психотерапевт мамандар, психиатр мамандар жай ғана емес, өте командамен мықты мамандар жұмыс жасау барысында ғана бұл ем іске асады екен. Және де 100% ешкімнің кепілдігі жоқ, тағы да қайталанбауына. Сол себепті 100% алатын болсақ, 98% одаман емделмейді екен, 3% ғана емі бар, 3% адамдар ғана ем ала алады екен. Белгілі бір уақыт тоқтатуы мүмкін, бірақ қайталануы мүмкін. Немесе, мынандай да менің ойымда сұрақ туады да, мысалға біз белгілі бір жасқа, осы жасқа келгенше, ондай мен әуес болмадық. Адам өз-өзін нетеді ғой жаңағы, бақылайды, өз-өзімізді анализ жасаймыз, қылықтарымызды. Мысалға осы жасқа дейін жоламадым, бірақ өмір бойы жоламай өтем дегенге де кепілдік жоқ қой адам. Бұндай лудамандық немесе бірдеңеге тәуелдік кез келген адамның өмірінде кез келген кезеңде пайда болуы мүмкін ба? Кез келген кезеңде, кез келген жаста, 60 жаста да пайда болады ол. 70 жаста да пайда болады ол. Кез келген уақытта пайда болады. Зейнеткер жастарында да болады екен. Ол себебі өздерін жалғыз сезіну барысында. 35-40 жас шамасында да бұл жерде ойын құмарлық лудамандар болады екен. Неге? Өздерін жұмыстан шаршаған кезде, өзін алдау үшін, өзін арбау үшін осындай ойындарға құмартып, соңғы лудаман білмейді ғой жалпы. Сол себепті әуес болып кетуі қаупі өте жоғары екен. Эмоционалдық әл-ауқатына байланысты. Эмоционалды әл-ауқаты қаншалықты күшті, ол ортамен өзін қандай сезін алады, ортада қалай өзін ұстай алады, соған байланысты. Оның достарына байланысты. Психикасы әлсіз адамдар тез беріліп қойды ғой жалпы ойынға, құмартып кетеді. Психикасы әлсіз адамдар. Сол себепті де оның айналасында достары, жаңа айтып өттік қой, лудамандарды тек қана өздерін ғана емдемейді, олардың отбасымен бірге емдейді, командалар отбасымен бірге емдейді. Неге? Себебі олар ол кезде отбасында атана болсын, достары болсын, өздерінің үйінде баласы болсын, барлығының қолдауы өте маңызды екен. Сол кезде ғана ол өзі қалаған кезде ем алу мүмкін екен да жалпы. Сол себепті ең алдымен өзі қалау керек екен. Қалау керек. Өзі қаламаса ол... Қалау керек деген жаңа мойындау, ешкім мойындамайды оны. Мысалға, алкоголиктер мен алкашпын мойындамайды. Мысалы, сізде сондай пациенттеріңіз болды ма? Практикада болады. Ол жаңағы белгілері сөз арқылы ғана. Сөз арқылы. Мен лудаманның емдейдеп келмейді ғой. Әңгіме барысында шығады. Сондай бір адам болып, түзеліп, немесе бір оң өзгерістері болғандар болды ма? Оң өзгерістер әлбетте болады, бірақ ұзақ емделу арқылы. Адамның сосын өзінің жауапкершілігіне байланысты. Қаншалықты өз-өзіне көмектесе алады? Өз-өзіне көмектесе алады. Ішкі әлемі қаншалықты мықты стержені. Өмірге деген құлшынысқа байланысты ол. Бір адамдар болады, құлшынысы жоқ өмірге. Ол үшін бәрібір. Оған ештеңе жасай алмайсың. Оның таңдауы еткен. Мамандарда ештеңе жасай алмай ма? Көмектесе алмайды. Оның таңдауы солай болып тұр. Оның таңдауына біз мүмкіндік рұқсат береміз. Ол соны жасайды, келеді, құлайды, сүрінеді, жығылады. Жыртық-жыртық болып тасталқаны шығып, мүмкін сол кезде түсінетін шығар ол. Сол кезде келетін шығар. Бұл өте... Сүру ғой, проживать ету. Қауіпті мәселе, өйткені қалай деп айтсақ болады. Адамның сыртқы физикалық тұрғыдан жасайтын әсері жаңағы жаман нәрселері болса, бұл тез білінеді ғой адамға. Сыртқа да әсері қатты білінеді. Ал адамның ішкі жан дүниесінде болып жатқан неше түрлі аурулар, жан дүниесінде болып жатқан неше түрлі зақымдар, оны адам оңайлықпен
өздігінен келіп жаңағыдай айтпайды. Немесе оның өзгеруге болатынын, бұның да тіпті емі болатынын да білмейтін адамдар болады. Сонда біздің бағдарламамыздың мақсаты да осының үнемі астын сыза беру. Бұл емделетін нәрсе, адам қаласа бұндай қиындықтардан да жаңағы аттап өте алады деген маңызды. Және бізде қоғамда көбінесе мынандай бір нәрсе бар. Бұндай адамдарды бір біз үнемі сондай қоғамның бір ерекшелігі бізде өкінішке орай біз біреуді бөлек дегенді, біреуді оқшаулағанды, біреуді жаңағы сыртқа тебуді жақсы сондайды ұнататын деп айтпай қойын, бірақ сондай болып қалатын қоғамбыз. Мысалға лудамандар дейміз, оған жолама, оған тиіспе, онымен мүлдем араласпа деген секілді сөздерден де бір біз қоғамнан оларды сыртқа тебеміз, оқшаулаймыз. Оқшауланамыз. Олардан өзімізді оқшаулаймыз. Пәленшең үйінде сондай адам тұрады екен, ол үйге қыдырып баруға болмайды. Балаларымызды да олардан алыстатамыз. Нәтижесінде біз оларды жаңағы не дейді, бауырынан тепкен бір жетімдердің халіне түсіреміз де, оларды бөлектеп нетіп. Ал болмаса басқаша қарасақ, қоғам болып көмектессек, тіпті жаңағы кінәлау деген нәрсе де адамға қатты әсер етеді ғой. Сонда адам атынан қатты қорқады. Ертең мені бәрі осылай деп айтады, менің осындай атым шығып кетеді дейді де, көбінесе көп жағдайда бізде бұндай нәрселерді жаңағыдай жасырады. Біз оқшаулаймыз, шеттетеміз дегенде ол адамдарды. Ол сау адамдардың ондай әрекеті өте дұрыс. Өте дұрыс. Себебі адамның бірінші ойына келетін сақтану. Қорғаныс механизмі рөл ойнайды. Сіз сүрінген кезде сіз міндетті түрде қорғанасыз, қолыңызды сүйеп. Бұл адам табиғи несі ғой. Сол сияқты сіз уже психологиялық тұрғыда ол адамның ауытқуы ғой енді, ол ауру деген, лудоманик деген ол вообще мүлдем басқа нәрсе. Ол неге сіз оны заражениені неге сіз отбасыңызға жұқтырасыз? Сіздің сақтануыңыз, сіздің оқшаулануыңыз өте қалыпты жағдай. Жоқ, әрине, мен мысалға бір шағын бір жеке адам ретінде де мысалға достарым таңдауым мүмкін. Өте жақсы дүние. Бойында белгілері болса, көп араласпауға тырысуым, бұл табиғи нәрсе. Немесе отбасымды одан қорғауым мүмкін. А біз жаңағы қоғам ретінде дегенім ғой, біз адамдарды кінәлауға құмар болып тұрамыз. Кінәлауға жатпайды ол. Ол адамның қорғау бөлек. Қорғануы деп мен түсінемін. Егер ол адам олай істесе, дұрыс, ол қорғанып жатыр деп түсінемін. Ал енді ана адам өзін сол біреудің қорғанғанынан өзін зәбірленуші ретінде сезінсе, ол өзінің эмоционалдық дүниесі қабылдануы. Неге мен қорғанбауым керек ондай адамнан? Қорғану ол... Мен оның қасында неге жүруім керек? Мен жүргім келмейді ондай адам. Бұл жалпы жұқпалы ғой. Енді ол адам мен сияқты сау адамның қасында, қорғанатын адамның қасында жүргісі келсе, жөнделгісі келсе, ол хабарлап айтады өзі. Мен де сен сияқты болғым келеді, көмектесші маған. Сол кезде көмектесуіміз керек. Әрине, қорғану бұл жақсы нәрсе, бірақ мен жаңағы тағы да бір айтқым келген нәрсе мынау ғой. Біз мысалға бір аттануға кейде құмар боламыз да, мысалға біреуге бір ат таңдық қоямыз, мысалға бұл құмар ойынға кіріп кеткен деген. Кемсіту жайлы айтып жатсыз ғой. Ол ертең ол әдепсіздікке жатады. Ол емделеді, ол қатарға қосылады мысалға. Бірақ біз ана атты одан алып тастай алмаймыз. Ұзақ уақытқа дейін. Тіпті мүлдем алып тастай алмаймыз. Сол адамдардың кейде әдепсіздік қой енді ол. Адамдардың да кейде қорқатыны мен сондай атқа нетіп кетемін деп жаңағыдай нетеді. Әрине, бұл туған туысқандары бәрі көмектессе, бұндай нәрселерден де нетуге болады. Ал өзін өзі алып шығуға болады. Орын ауыстырсын, қала ауыстырсын, жер ауыстырсын деген секілді. Қорғанғанда да сауатты қорғану керек адамдар. Мысалға біреуді жаңа әдепсіздік деп атырмын ғой, оған күліп, оған қандай да бір ат қойып мазақтау, ол уже әдепсіздікке кетеді. Ол төменгі ниже плинтусовой дәреже. Қорғанғанда да сауатты қорғану керек, хабарлау арқылы. Ренжіме, кешір, мен сенен қорқамын. Мен қатты қорғанғым келеді, себебі сенің ойыныңды, сен әлі жазылған жоқсың, отбасыма жақындатудан, сенімен араласудан қорқамын. Нақты осылай сауатты хабарлау. Ол адам қазір сізге ренжіп кеткенмен, сіз сауатты хабарлап тұрсыз ғой, ол ертең түсінеді,
Sizin şın mәнінде оған ықыласыңыздың дұрыс екен. Ал егер де сіз әдепсіздікпен оны төмендету арқылы, оны адамдық неден алып тастасаңыз, ол бөлек нәрсе ол. Ол әдепсіздік, ол сіздің өзіңіздің төмен дәрежеңіз, ол ертең көрмейді ол сізді. Сауатты қорғану керек адам, хабарлау арқылы. Сол кезде ол адамда мұшт түсінуі мүмкін. Судьямызға келгендерің үшін көптен көп рахмет. Құрметті көрермен, осымен бағдарламамыз тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.